Қазақстанда құтқарушылардың 90% пәтерге мұқтаж. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Сәрінов алдағы күзде мәжіліске баспана мәселесін шешетін заң жобасын ұсынбақ. Ведомство басшысының сөзінше заңға өзгерістер енгізілсе, сала мамандары келесі жылдан бастап тұрғын үй төлемдерін ала алады. Бүкіл қажетті келісімдер бар, бірақ заңды тұрғыдан біз әлі ол сұрақты шешкен жоқпыз. Біздің ойымызша 40-ектен бастап парламентке заңға өзгерістер енгіземіз. Ең басты мәселе бізге тұрғын үй төлемдерін алу. Біздің болжам бойынша, жоспар бойынша мүмкін келесі жылдың 1-қаңтарынан бастап сол мәселен шешеміз деп ойлаймыз.